Мемлекеттік қызметкерлер әлеуетін жақсарту үшін не істелет? Бүгін Алматыда Біріккен ұлттар ұйымының ғимаратында мемлекеттік қызметкерлердің білімдері мен біліктіліктерін, көшбасшылық қабілеттерін арттыру мақсатын талқылауға 10-дан астам мемлекет өкілдері жиналды. Әр елдің өкілдері өздерінің тұрақты даму мақсаттары бойынша тәжірибелерімен бөлісті. Ал Әлихан Байменов Қазақстандағы тұрақты даму мақсаттарына қол жеткізу үшін сапалы мемлекеттік басқарудың маңызына тоқталып өтті. Мемлекеттік басқарудың сапасы өте маңызды рөл атқарады. Себебі 17 мақсаттың бәрін үйлестіруші ұлттық үкіметтер болып табылса, сол ұлттық үкіметтердің жұмыс сапасы бұл мемлекеттік қызметшілердің біліктілігімен де анықталады. Тұрақты даму мақсаттарына жету үшін біз мемлекеттік қызметшілердің де біліктілігін арттырып, оларға осы мақсаттардың бір-бірімен байланысын түсіндіруіміз керек. Семинардың басты мақсаты 2030 жылға дейін мемлекеттік басқару орындары мен институттарында тұрақты даму мәселесінің оңтайлы жолдарын қарастыру еді. Семинарға қатысушылар мемлекеттік басқару оқу орындарының өзекті мәселелерін, олардың трансформациялану жолы мен инновациялық көшбасшылығы жайында ой бөлісті. Ал мемлекеттік басқару саласындағы озық тәжірибемен Голландия, АққШ, Біріккен Араб Әмірлігі және басқа да елдерден келген сарапшылар пікір алмасты. 2015 жылы Нью-Йоркте жалпы әлем мемлекеттері бірігіп, тұрақты даму мақсаттары бойынша бірдей шешімге келген болатын. Сол жиынға барлығы 190 мемлекет қызметкерлері қатысып, тұрақты даму мақсаттарын қабылдаған. Әйтсе де бір кішкене түсініспеушілік бар көрінеді. Себебі мемлекеттер буыны бұл жүзеге асырылуы тиіс міндеттерді тек Біріккен Ұлттар ұйымының ғана мақсаттары деп есептейді де, өздеріне қатысы жоқ деп санайды. Сондықтан да біз осы мәселені мемлекеттерге тереңірек түсіндіріп, талқылап беруіміз қажет. Шара барысында бұл алаң қатысушылар арасында жан-жақты пікір алмасуды тудырып, инновациялық идея оларды жеткізу және жаңа әріптестікке жол ашуға мол мүмкіндік берері сөзсіз. Бұл жиынның ортақ мақсаты тұрақты даму мақсаттарын жүзеге асыруды қолдауда мемлекеттік қызметкерлер әлеуетін арттыру, мемлекеттік басқару институттарының даму жайлы ақпарат алмасу болды. Осы мақсатта Айгүл Көшербаева Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясында негізгі жұмыстарда жасалып жатқанын алға тартты. Біздің академияда бірнеше әдейі арналып отырған институт бар. Ол кәдімгідей курстар, тренингтер өткізіп отырған. Осы мемлекеттік қызметшілердің құзыреттілігін көтеретін жолдарын тауып отырмыз. Бүкіл адамзаттың көздеген жақсы мақсаттарына жету үшін Біріккен Ұлттар ұйымының ұйымдастыруымен өткізіліп жатқан 3 күндік халықаралық семинар әлі де жалғасын таба бермек. Айта кетелік, семинар барысы халыққа қызмет көрсету орталығының және азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының қолдауымен өткізілді. Аяулым Көлжігіт, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы.